Өзгеде ақпарат, сайлау барысын бақылап отыратын байқаушылардың мәртебесін көтеру керек. Қызылордалық қоғам белсенділері осылай дейді. Сыр өңіріне барған орталық сайлау комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіров қоғамдық ұйымдар, саяси партиялар, қоғам белсенділері және бақ өкілдерімен кездесті. Театр ғимаратында өткен жиында сайлау өткізуге қатысты түрлі ой-пікірді тыңдады. Қозғалған өзекті мәселелер бойынша орталық сайлау комиссиясы алдағы уақытта толыққанды жауап береді. Президент тапсырмасына сәйкес бүгінгі күнге дейін 872 ауыл әкімін тікелей сайлау өтті. Енді алдағы уақытта аудан әкімдерін осылай сайлауға қатысты шаралар жүргізіледі, деді Нұрлан Әбдіров. Байқаушылардың мәртебесі жоғары болу керек. Олардың сөздері жүріп тұру керек. Сайлау туралы заңда бақылаушыларға қарастырылған өздерінің пункттары бар. Сол пункттарды біз өз деңгейімізде жүзеге асыра алмай жатырық, және олар бақылаушылардың мәртебесін қорғай алмай жатыр. Осы пікірлерді жеткіздік, өзіміздің сұрақтарымызды қойдық, жауаптарымызды алдық.